Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгін біздің каналымызда математика 1 сыныптың 38-ші сабағы 5 санын қосу және азайту тақырыбы. Есепте және есіңде сақта. Бірінші тапсырма. 5 санын қосуды және азайтуды есіңе түсір. Мысалдардың қалай құрылғанына қара. Балалар, төмендегі суретке назар аударыңдар. Бізде бір жасыл дәптер және 5 көк дәптер тұр. Енді осы суретке қатысты мысалдарды орындайық. 1 мен 5-тің және 5 пен 1-дің қосындысы 6-ға тең. 6-дан 5 азайтқан кезде айырманың мәні 1-ге тең болады. Келесі төмендегі сурет бізде 2 жасыл дәптер және 5 көк дәптер тұр. Енді осы суретке қатысты тапсырмаларды орындайық. 2 мен 5-тің және 5 пен 2-ның қосындысы 7-ге тең болады. 7-ден 5 азайтқан кезде айырманың мәні 2 болады. Келесі бізде 3 жасыл дәптер және 5 көк дәптер тұр. Енді 3 пен 5-тің және 5 пен 3-тің қосындысы 8-ге тең болады. 8-ден 5-ті азайтқан кезде айырманың мәні 3 болады. Келесі бізде 4 жасыл дәптер және 5 көк дәптер тұр. 4 пен 5-тің және 5 пен 4-тің қосындысы 9-ға тең. 9-дан 5 азайтқан кезде айырманың мәні 4-ге тең болады. Келесі бізде 5 жасыл дәптер және 5 көк дәптер тұр. Демек 5 пен 5-тің және 5 пен 5-тің қосындысы 10-ға тең. 10 мен 5-тің айырмасы 5-ге тең болады. Бұл тапсырмада қосудың ауыстырымдылық қасиеті орындалған. Естеріңде сақтаңдар балалар. 10 санының құрамы 5 және 5 санынан, 9 санының құрамы 5 пен 4, 4 пен 5 сандарынан тұрады. 8 санының құрамы 5 пен 3, 3 пен 5 сандарынан тұрады. 7 санының құрамы 5 пен 2, 2 мен 5 сандарынан тұрады, және 6 санының құрамы 5 пен 1, 1 мен 5 сандарынан тұрады. Өзіндік жұмыс. Келесі екінші тапсырма. Сандардың құрамын айт, азайтуға мысалдар құрастыр. Балалар, 8 санның құрамы 5 және қандай саннан тұрады? Дұрыс айтасыңдар, 3 саннан тұрады. Келесі 7 санның құрамы 5 және 2 саннан тұрады. 9 санның құрамы 5 және 4 сандарынан тұрады. Енді балалар, 8 санына азайтуға мысалдар құрастырайық. 8 пен 5-тің айырмасы 3-ге тең. 8-ден 3-ті азайтқан кезде айырманың мәні 5-ге тең болады. 7 мен 5-тің айырмасы 2-ге тең. 7-ден 2-ні азайтқан кезде айырманың мәні 5-ге тең болады. Келесі 9 пен 5-тің айырмасы 2-ге тең. 9 пен 2-ның айырмасы 5-ге тең болады. Жұптық жұмыс. Келесі үшінші тапсырма есепте. Әр санды 5-ке арттыр. Балалар, төменде бізде сандар берілген 3, 4, 2, 1 және 5 сандары. Енді осы сандардың әр қайсына біз 5 санын қосып шығамыз. 3 пен 5-тің қосындысы 8-ге тең. 4 пен 5-тің қосындысы 9-ға тең болады. 2 мен 5-тің қосындысы 7, 1 мен 5-тің қосындысы 6, 5 пен 5-тің қосындысы 10-ға тең болады. Енді әр санды 5-ке кеміт. Яғни бізде төменде 5, 6, 7, 8, 9, 10 деген сандар берілген екен. Осы сандардан біз 5 санын азайтамыз. Енді 5-тен 5 азайтқан кезде бізде 0, 6-дан 5 азайтсақ айырманың мәні 1-ге тең болады. 7 мен 5-тің айырмасы 2-ге тең. 8 мен 5-тің айырмасы 3-ге тең. 9-дан 5 санын азайтсақ айырманың мәні 4-ке тең болады. 10-нан 10-ды азайтқан кезде айырманың мәні 5-ке тең болады. Сен зерттеушісің. Келесі 4-ші тапсырма. Бос орындарға тиісті сандарды ата, түсіндір. Балалар, төменде бізге мысалдар берген екен. Бізде 8 саны шығу үшін 5 саны қандай санды қоссақ, бізде 8 саны шығады. Дұрыс айтасыңдар балалар. 8 саны шығу үшін біз 5-ке 3 деген санды қосамыз. Демек 3 пен 5-тің қосындысы 8-ге тең болады. Келесі 10 саны құрамы бізден 5 және 5 саннан тұрады. Дұрыс айтасыңдар. 5 пен 5-тің қосындысы 10-ға тең. Келесі балалар, 6 саны шығу үшін біз 3-ке 3 деген санды қосуымыз керек. Сонда бізде 3 пен 3-тің қосындысы 6-ға тең. Келесі 9 саны шығу үшін бізде 3 санына 6 санын қосамыз. Демек 6 мен 3 санын қосындысы 9-ға тең. Келесі 7 саны шығу үшін бізде 7 санның құрамы 5 және 2 санынан тұрады. 2 мен 5-тің қосындысы 7-ге тең. Келесі 10 саны бізде 7 және 3 сандарынан тұрады. 7 мен 3 санның қосындысы 10-ға тең. Осымен балалар, сабақ аяқталды. Соңына дейін назар салып тыңдағандарыңа рахмет. Сабағына лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңдар. Келесі кездескенше.